Арман Ашимов 30 марта на Халык-арене против Кайк Алинкар из Бразилии. Друзья, 30 марта, как я уже и говорил, у нас здесь в Алматы пройдет М1 Challenge 101, где помимо Армана Ашимова будут выступать такие наши бойцы, как Асу Алмабаев, Азамат Бахытов и Аблайхан Кадыржан. Ну и не забываем про чемпионский пояс, наш Намат. Шавкат Рахмонов встретится против россиянина Данила Приказа в пятираундовом противостоянии весовой категории до 77,1 кг. Но сегодняшний выпуск — это эксклюзивное интервью Нурлана Аманкулова, который является главным тренером и вдохновителем, по большому счету, Армана Ашимова. Было очень много вопросов о том, как начинал свою деятельность Арман Ашимов непосредственно в ММА, о том, насколько важен любительский ММА для профессионального ММА, о его победах и поражениях, ну, в частности, от Александра Доскальчуки и, допустим, от Шенгиза Кайранова. Обо всем об этом мы поговорили с Нурланом Аманкуловым. Интервью на казахском языке, так что как только послушаете его, посмотрите, обязательно оставляйте ваши комментарии, оставляйте ваши вопросы, может быть, дополнительно. Обязательно подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Итак, Нурлан Аманкулов. Но прежде, друзья, рекомендую международный круизный клуб. Став членом этого круизного клуба, вы сможете позволить себе одну из 5000 путевок на круизном лайнере по цене в 2 раза дешевле, чем в любой другой туристической организации. Проверьте мои слова, выйдите в интернет и сравните цены. Также вы сможете получить эту путевку совершенно бесплатно, если приведете с собой еще 5 новых членов международного круизного клуба. Ну и, конечно же, сможете подзаработать. Номер WhatsApp, email, сайт, YouTube канал, Instagram — все это я оставлю в описании под этим видео. Заходите и получайте более подробную информацию. Я уверен, что вам эта тема понравится в 2 раза дешевле, чем где-либо. Друзья, с нами Нурлан Аманкулов, президент Алматинской области по 3 сразу федерациям. Федерация национального вида спорта ЖЭК-ПЖЭК, Федерация джиу-джитсу и Федерация ММА. Ну, ладно, приветствую вас. Давно хотели с вами пообщаться. Так, бүгінгі сұхбат қазақ тілінде болады. Сразу жігіттер айта кетейін сіздерге. Енді менің бірінші сұрағым, естественно, сіздің бірінші ученигіңіз, былай қарағанда, Арман Ашимов. Осы Арман Ашимов сізге қандай болып келді? Қалай болды ол, сонымен жұмысы қалай өткен, сол туралы айтып жіберіңізші бізге. Бірінші сұрақ солай. Осындай болады. Енді Арман туралы айтатын болсақ, енді Арманға дейін де бірталай шәкірттерім болды, барды қазір де. Енді осы арла шекпе-жек спорт түрлерінен спортшылармен шұғылданып жатқаннан кейін Арман, Құдайға шүкір, жарқ етіп елдің көзіне түсті, өзінің жаңағы спортқа құштарлығы мықты екенін ел халық көріп отыр ғой. Біз Арман екеміз 2014 жылы кездестік Петропавл қаласында, ересектер арасында жекпе-жек ұлттық спортынан Қазақстан Республикасының кубогы өтті. Сол кезде жарысқа біз Алматы облысының құрама командасын іріктеп, жарысқа пойызға отырған кезде жаңағы Ринат деген Алматы қаласында жекпе-жек ұлттық спортының жаттықтырушысы болып істеп жүрді. Ол Алматы қаласының командасын алып шықты. Пойызда әңгімелесіп сөйлескенде, менде қазір 60 келі салмақта Арман Ашимов деген бір спортшы бар. Сол енді жаттықтырушылар өз арамызда айтамыз ғой, мына спортшыға не қойып отыр, осы чемпион болуы мүмкін, там финалға шығуы мүмкін деген сияқты. Сөйтіп Арман туралы айтты. Мен ол кезде Арманды мен көрмегенмін. Содан пойыздан түскен кезде Арман күтіп алды жаңағы Ринатты. Күтіп осы жерде танысып сөйлесіп, содан салмаққа түсті. Енді салмағы оның неде салмағы жетпей тұрды да 60 келі салмақ дәрежесіне шықты. Содан жекпе-жек басталғаннан кейін, енді қарайсың ғой, барлық спортшының Қазақстан кубы болғаннан кейін біздің бүткіл облыстарда қандай спортшылар бар, ол каждый мелочьтарын қарайсың, кім қалай істейді, күреспке мықты ма, жоқ әлде боксқа мықты ма, характері қандай өзінің, бәрін соны қарап отырамыз. Сол кезде Арманды ақырын қарадым, бокс базасы өте мықты болды да, жоғары қарсыластарының бәрін жаңағы нокаутпен, сонымен ақырын кішкене күрес жағынан
Жөн анда арманын алды сурап отурдум, кай спорт менен алсың? Алдында жүзүүсү менен чыгып жүрдүм дедин Рустем агай да. Мастер спорттом жүзүүсүдөн деди. Мен мурун соңду көрмөгөм. Содан жарыш бүттү, ал чемпион болду. Менде жаңа Калиев Элдос деген жигит болгон сол салмакта. Соган энди ойлом сол чемпион болуп калат, чарарманга финалга чыкканда ал өтө алмайт. Соо мен жарыш биткенден кийин жаңа биз энди кайттык өзүбүздүн Талоран калаасына. Содан Арман экебиз сүйлөшүп, мен Алматы облусунан мына агай анам мынау дегенден кийин айттым, Алматы облусунан, Алматы облусунун тумасымын го, мен Алматы облусунун атынан чыгайын. Энди жумуш жасайык дедим. Алматы облусунан болсо. Сүйүн жаңы Ринатка айттым, там ренжимейсиң го эртең күнү. Осындай жагдай болду, там спортчу жок, Нуреке мен ал жагынан эч кандай проблема жок. Содан биздин облустун курама командасына кабылдап алдык. Арман менен уже жаңы окуу жаттыгуу жыйындарына Талдоронго чакыртып, жаңы көрүп, кай жер, калай жумуш жасоо керек, күрөш менен основной, энди өздөрүңүз билесиздер, боксерлорду күрөш ал обязательно керек. Мен жарыштарга чыгып, жаңы биздин курама командасы менен бирге жүрдүк. Одан Атырау каласына бардык, чемпионат Казакстанга. Ал жерде да жакшы өнөргөздү, булар экинчи орун алды. Жаңы менин башка спортчуларым бар, Кудин Дмитрий, жаңы биздин облустан жаңы Элнур Айсаев деген. Ал жерде ал Атырау каласында жүлдөлүү орундар менен кайттык. Соо мен Армандын биз жаттыктуруучулардын баары карайды го, спортчунун кай жери осал. Күрөшүмө жок эле бокс, мен Арман бокс жагына чыккандай эмне коймойсуң, анткени аяк колда жакшы иштеп турду. Основной база күрөшпө жумуш жасадык. Содан бул жакшы натыйжалар көрсөттү. Акырын-акырын уже башка биттер. Энди мен эң биринчи мына комбат жүзүүсү менен баштадым. Мен жаңа өзүм тренерим жаңа Түлөнбетов Канат биринчи сынсайым го энди. Сол кисме комбаттан жаңа федерация ачтык. Одан жекпе-жек улуттук спорттун дамый баштады. Ога жака бардым, Сабыржан ага менен таанышып, сол жерден жекпе-жек улуттук спорттун федерация ачтым облустан. Одан кийин жекпе-жек менен балдардын баарын жарышка чыгаргандан кийин уже спортчулар не кылым, көбүрөөк жарышка чыкса, согурулум спортчу көп натыйжа жыйнайт жана тажрыйба жыйнайт да. Одан жаңы ММА спорту ашылды. Астанада үлкен чемпионат Казакстан болду. Бар бул жерде жаңагы үлкен кишилер болду, жаңы министерстводон да, жаңы башка неден. Одан оган катысып бул жерде жаңагы Мади Досмухамбет бул экинчи орунга ээ болду. Туңуш жерде катыштырды. Андай атмосфера да, мен мисалы жарыш көргөм жокпуз. Кандай керемет өттү, организация өтө мыкты. Содан жаңа Эрдөөлөт Эржан деген шакыртым үчүнчү орун алды. Сонун Арман мен жаңа сүйлөшүп Армандап ММА-ды көрөйк тоже жакшы спорт. Одан ММА-дан кирип ал жерде тоже федерация ачтык ММА-дан. Сонун мен жаңа жужитсага чыгарып жүрдүм, комбатка, жекпе-жекке чыгып жүрдү. Потом уже ММА-дан 2015 жылы Кубок Казакстанга Арман чыкты. Финалга чыгып, финалда жаңа Алматы каласында балуан шолокту өттү. Финалга асыл чыкты Алмабек. Жаңа Ерлан Түлөнбеттин шакирти, мисалы сынсайда, Канат сынсайда дайындалып жүргөн. Энди ал жүзүүсү менен чыгып жүргөндө жакшы билемиз асыл асуудун калай иштейди, күрөшкө кандай экен. Соо мен Арманга жаңа коюп бердим тактикасын. Ал асууда күрөшкө жүрүү керек, күрөшкө жагынан мыкты деп. Энди алан каалоо менен чемпион болду. Одан энди убакыт өтөт, ана жарышка саламыз, мына жарышка саламыз. Өтө жакшы өнөр көрсөтүп чыкты да. Сол жагынан уже келеси жылдын 16 жылы ММА-дан чемпионат Казакстанга алып бардык, Көкчетау каласында өттү. Ар жекпе-жекке чыгат, одан да чемпион болот. Одан ал жерден 3 бой иштеди, үчөөндө нокаут менен жеңди. Бирок сол кезде жаңагы колуна травма алды да, кол ишип кетти. Мен аны снимать эттим. Буду ары карай жалгастырмай кой. Энди басты спортчуга жаракат кой, жаракат алмоо керек, аны сактоо керек. Эми кызыгы болбой сен чемпион болосуң, жибере берсең, колун куртасың да ары карай. Одан токтоттук. Одан жана бул неге чыгып жүрдү? Алаш Прайдтын жарыштарына чыкты. Энди тажрыйба жыйнао керек. Агай осындай Алаш Прайдга катышып көрсө калай болот деп. Айтты мен Арманды көр өзүң, катышып калай болотун. О жактарында энди әлі тағы тәжірибе жинау керек, әлі жарыстарға шығу керек, мына әуесқой жарыстарға шығып әлі көру керек, тәжірибе жинау, күресті қою керек деп. Оқу жаттығу жиындарын өткіземіз, Талдықорғаннан анда мында, әйтеуір бәрі өзі де
еңбектеніп, анда барып, мында барып әйтеуір бәрін өзім славы жеріме жүмі жазады. Содан жекпе-жек ұлттық спортына да шығып жүрді, одан уже чемпион болып жүрді. Сонымен біздің облысқа тіркелді. ШВСМ-ға арманды тіркеудің құжаттарын дұрыс болмай, жаңа документтерім бәрін жоғалтып, мен ол кезде тіркемей қалдым. Енді результат көрсеткенде бізде Алматы облысында спортшыларға результат көрсеткен спортшыларға стипендия, әкімнің стипендиясы бар. Сол жағына қоямыз деп шапқыладыған спортшыларға ол жағынан көмектеспесең қиналып қалады. Енді олар жұмыс жасамайды. Жаттығуда жүреді, студенттер көбісі. Сол жақтарынан көмек болды. Олар да бір жағынан шықты, спортшыларында жаңағы нәтиже көрсетіп отыр, анда барып келіп отыр, әлемге, әлем чемпионы болып отыр, Азия чемпионы болып отыр. Списоктарын бәрін беріп, содан енді Арманның жаңа ММА спортына шыққан кезде сол кезде көрді қандай спортшы екенін. Содан бұған жаңағы контрактыға шейін бұл Алаш Прайдқа гран-приға шықты. Гран-приға жаңағы. Ол кезде Қайрановпен финалда кездесті. Оған дейін жаңағы Қарағандының Удот деген спортшы ол байыбой самбыдан көріп жүрдім тоже. Өте тәжірибелі, байыбой самбыдан чемпион, самбы күресінен де, күреске де, ол жағынан да, бәр жағынан да мықты спортшы болды. Искандер Қадыр Тараздан бірінші круг. Вот, солмен бірінші шықты. Одан кейін мен Удоттан ойладым, Удот енді күреске жақсы. Самбыны Удотқа беріп қоймаса екен деп едім. Ол кезде секундер еткен жоқ, мен бармадым. Одан финалда жаңағы Кудин шықты. Арман финалға шығып алды, Қайрамовпен шығу керек болды. Сол кезде барып, ол кезде бәрі куә көрді, қалай болды. Олардың үш раунд жекпе-жек өнер көрсетті, өте жақсы. Өйткені раунд арасында Қайрамовты өзінің соққысымен ұрып отырғызып қойды. Оның негізі нокдаун болып саналу керек. Онда енді кім біледі ол жерде судейство қалай қабылдаған. Оның үстіне Қайрамовта жаңағы сары карточкасы болды. Салмаққа түсе маған үшін оның бәрі негізі санау керек еді. Мен сол жағынан өзім кішкене риза болмай қалдым жаңа не жағынан. Негізі айланып келгенде ол жерде арман ұту керек еді. Әркім өз шәкіртін ұтты деп санайды, но өзім ойымша солай өтті, солай болды. Енді ол жерде халық та көріп отыр. Енді бұл жерде түсінбедім мен қалай болғанын. Бірақ енді одан бері қанша жыл өтті. Мысалы Қайрам ары қарай спортты жалғастырмады, қалып қалды жаңа кәсіп қойды. Енді Арман Құдайға шүкір, ақырын-ақырын келе жатыр ғой мені. Енді оғанға үшін одан кейін Эмадинға контракты отырды. Жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, жаңағы Дагестанды нокаутқа жіберді. Содан бастап уже ақырын-ақырын жүре бастады. Одан жаңағы бразилисті берді. Ол менде жақсы өнер көрсетті. Одан Силандырмен өте жақсы өнер көрсетті оған бәрінен де. Сол жақтарына Арманның бір минусы, кішкене тренировка кезінде ол жалқауланады да. Ойбай ана жерім ауырып қалды ағай, мына жерім что-то травма алып қалдым. Мен айтамын, Арман олай болмайды. Алдың ба мойныңа? Жүру керек. Себебі біз шет мемлекетке барғанда Қазақстан, қазақ елін туын алып кетеміз. Туымен қоса халықтың батасын аламыз. Бәрі біз үшін көрермендердің бәрі ойбай біздің қазақстандық Арман шығады, ойбай анау басқа спортшылар шығып жатса да қарап отырамыз ғой. Жаңа көк туды желбіретудің өзі ол өте жаңа ауыр нәрсе ғой. Енді оны жерлету керек барғаннан кейін. Сонымен бәрі ойдағыдай келді да Силандырға келген кезде кішкене оның жеңілу себебі өйткені біз алдында оқу жаттығу жиын өткізіп Талдықорғанда қаласында жаңағы дайындалып жатқан кезде бізден жаңа Қытайда болады деді ең бірінші. Қытайға Доскальчукпен. Доскальчукпен Қытайда өтеді деді. Соған дайындалдық. Доскальчукпен Қытайда өтеді деп бізге М1-де Қытайда өтеді, Доскальчукпен жаңағы поездқа шығады деп. Сонымен Қытайға да өтеді дегенде оған уже жаттығуды екі уақыт, үш уақыт жаттығу бастадық. Бассейнге анда өткен Доскальчуктың физикалық жағы өте мықты, салмақ қолаған кезде бәрін қараймыз біз. Қанша келі салмақ қолайды ол? Мысалы спортшы қанша, біздің мысалы спортшы қанша келі салмақ қолайды, оның бәрін расчет жасауымыз керек қой. Содан Қытайға жақсы формаға дайын болды. Бұл жерде виза жағынан бізде
вақытымен визаны үлгермей қалды. Соны оның несін ауыстырды. Там ораза вақытсы келеді. Енді ол жерде разрыв болды, кішкене психологический нетті екен жүріп, нервничать, психовать етіп, жаңа ол жарысқан настрой болғаннан кейін бір жерде солай сол жарыс сол өткен жерде жарыс өтсе ол жеңіл де. Өткен соған насты. Потом ол жерге виза жасамаған біз отказ бердік. Енді ол Қытайлардың да кінәсі бар да. Мен басында сразу айттым, бұл жағы заранее жаңа Нүрекен Мамыралин ол жақсы біледі ол жағын. Шетелдегі виза жасау ол жақтан өте мықты. Бұдан Нүрекен де жұмыс жасады. Арман мен жаңа ол күрес жағына, грейпер жағына. Мамыралин өте тәжірибелі спортшы, жаттықтырушы. Көбінесе көп совет беріп отыратын, ұлан бұлай болу керек, мына бұлай болу керек деп. Содан ол жаққа Қытайға болмағаннан кейін тоқтады. Одан бір-екі апта дейін қайттан Арманға ауыстыратын болды. Уақыт осындайға келісесіздер ма? Арман енді оразаны тоқтатам, шығайын ағай деді. Енді ол уже бір настрой ұстағаннан кейін арасында уже перерыв болып қалды. Как раз сол бізде ММА-дан чемпионат Қазақстан өту керек болатын Астана қаласында. Соған түсіп қалды. Уже Нұрлан да Мамыралин ол жаққа кетті, Астанаға мен де кеттім. 19 күндей перерыв болды. Ол Арман уже өзімен, өз жаңғыз дайындалды. Біз екеуміз де жоқпыз қарайтын. Одан келдік та Астанадан, чемпионат Қазақстаннан. Сразу Арманмен уже ары қарай жарысқа шығып кеттік. Енді оның бәрі елдер ойлап отқан шығар, ай Нұрланның айтып отырған сылтау деп. Негізі каждый деталь, каждый жаңа уақыт ол спортшының психологический несіне келіп давит етеді. Сол жағынан енді бір Алланың қалауымен жаңағы ұтылғанда бұл жерде бізге шығардың алдында түсіндірді. Если мына бірінші или екінші раундта травмамен болса бой не состоялся вот деп санайды. Үшінші раундта, төртінші раундта травма болса уже ол жеңіліске ұшырайды деген правила өздерінің ережелерінде бар. Бізге соны түсіндірді. Бірақ енді негізі 5 раунд қарашет жасағанбыз. Өйткені Доскальчуктың жаңағы физикалық жағынан мышцаларының бәрі плотный да, оттекать етеді қолы. Соған расчет жасадық. Ол жерде уже Арманға ол жақсы көрген ғой бәрін, изучать етеді ғой любой тренер, жаңа спортсмен. Сразу бастайса кішкене қолым өстеді, таяқ кіріп кетті. Арманның жаңа удушающий бір стап бәрін қыңқылдады. Соған Арманда түсетін деді, сонымен астынан шыға алмай кішкене уже психологиясы өзгерді. Бірінші кезеңнен кейін Арманға айттым, Арман тура осын қайталайды, аяқ көтеді. Тура осын қайталайды ол. Иә ағай, білем деді. Білем деді бұл. Өздеріңіз көрдіңіз ғой, тура аяқ көтті, Арман шықты. Арман шыққаннан кейін ол уже шаршап қалды Доскальчукта. Шықты да уже уақыт аз қалды. Орған кезде жұдырық қайттан басына тиді де сол кетті. Уже мен оны білмейміз ғой. Жаңа екінші кезеңге отырған кезде сразу же қолын ұстап едім, уже қолым ойбай, қолым деді. Айтым, бой тоқтатамыз Арман деді. Тоқтатпасақ мына ары қарай если қолына травма алмағанда 3-4 раундта алып кетер ме еді деп ойлаймын. Өйткені уже ол өзінің несіне келді. Бір шеттен ойлайсың, может солай болғанда дұрыс па екен, уже ары қарай өзінің қателігіне жұмыс жасайды. Сонымен жеңіліс тапты, бірақ енді оны біз өзіміз ақтап отырған жоқпыз. Әлі жас, өмір алда, ол өзіне жаңағы бағыт қойғаннан кейін спортшы тоқтамау керек, жету керек түбіне. Оны да айтып түсіндіріп жатырмыз, қазір дайындығы жақсы, енді күтіп отырмыз. 30-ында алла бұйыртса енді жаңағы осы Алматы қаласында өзіміздің жерде жаңағы шықса бәрі дұрыс болады. Енді алла қаласа жарыстарға әлі саламыз оны. Комбат жүзісуден шығады, мысалы жекпе-жек ұлттық спортынан чемпионат Қазақстанда жақындап кетті. Тәжірибе көп керек спортшыларға. Себебі жаңағы ой мен кәсіп қоймын, маған берген жаңағы жекпе-жекті ғана күтемін деп отыра берсе спортшы күнде жаттығу жасап, күнде 2 уақыт, 3 уақыт жаттығу жасасаң да жарысқа шығып өз-өзін тексермесең өспейді бала. Негізі арманды қазір енді осы 2 чемпионат бар, соған салып көреміз, қателікті қай жерден бұл слабый, қай жер. Мәселе әуесқойдан шығып ұтылып қалса, ой мен ұтылып қалдым деп оған ренжуге болмайды. Себебі ол біз опыт. Енді ұтылмауға тырысады, ұтады.
опыт керек, обязательно ол жарыстарға шығаруымыз керек. Енді Алла қаласа сол комбат жүргізушісімен шығарам. Жекпе-жекпен шығарып, оңға үшін арасында уақыт бар. Атырау қаласында өтеді 28-і 3-ші Наурыз күндері аралығында. Ар шетінен уже 30-ына шейін біраз уақыт бар. Бастанамыз етіп, сатып өз-өзін тексеріп, қателікке жұмыс жасаймыз. Енді қазір Алла қаласа Шафқатқа бой уже берді ғой қай уақытта екен. Ол да Алматы қаласына келеді, сол жерде жаңа Нұрлан Мамыралин, жаңа Баян Маратович бәріміз жаңа ақылдасып сол жағынан жұмыс жасаймыз арманмен. Қазір енді еркін күреске барып жүр, жаңа өзін боксқа барып жүр, спорт жаттығуын үзбеу керек. Енді бәрін күтіп отырғаны соның жекпе-жегі ғой. Менде осындай сұрақ. Міне 30 март күні да получается Алматыда Құтай қаласа M1 Global өтеді. Енді сіз сол M1-мен сөйлесіватсыз ба? Вот именно соперник кім болады екен? Вот соперник туралы. Доскочук болады ма? Әлде басқа біреу болады? Силандыр ма? Жоқ, енді оны бізде жаңағы Асылбек Дүйсен сол жақпен келісім жасап отыр. Енді Алла қаласа бізге Бразилия істеп айтты, но әлі точно қой кім екенін қойған жоқ. Но қойған кезде афиша айтады, сол кезде білеміз кім екен. Енді бізге кімді қойса да ешқандай не жоқ. Өйткені жекпе-жекке арманға шығу керек, уже уақытсы келді, травмасы жазылды. Енді уже шығару керек, енді ары қарай соза берсек уақыт созыла береді. Қазір бой беріп тұрғанда шығу керек, көру керек бәрін. Өйткені қазір мына екі жарысты өткізіп алсақ, комбат жүргізсем мен жекпе-жекті, сол жерде уже қараймыз деп арман қандай. Мысалы, ол жаттығуда жүргенде біле алмайсың спортшыны. Жарысқа қосқан кезде білесің де қандай екенін. Өйткені көп жаңғыздармен, көп спортшымен жұмыс істеп жатырмық қой. Қыздар бар мысалы, ұлдар бар бізде. Олардың бәріне көңіл бөлесің, әр спортшының мінезі әрқалай, әрқайсысымен әртүрлі жағдайда сөйлесесің. Ол спортшылармен жұмыс жасау өте қиын. Себебі оның әке шешесі қалай қарайды оған. Олардың ойын білуің керексің. Енді оңай емес. Мысалы, оларда теледидардан көріп отырады баласының астында жатып соққылған кезде анасы, әкесі қарап отыр, бауырлар қарап отырғанда ішкі дүниеге өте ауыр көрінеді. Жаңағы біз жаттықтырушылар, ол кісілер сияқты тоже біз уайымдаймыз оны. Қазір тиген соққа өзіңе тиіп жатқандай болады да. Сол үшін спортшылардан сұраймын, сен мына спортқа бел буып шыққаннан кейін білесің не үшін шығып баратқаныңды. Өзіңнің жаңағы атағың, өзіңнің жаңағы халқыңның сен үшін сенім атап отыр бірінші. Ол кезде сен мұтуың керексің деймін да, өзіңді және жаңағы артынан сен халық қарап тұр да. Уже халық өзің елің үшін, жерің үшін. Бұл да бір жекпе-жек қой. Оның бәрі психологиялық ешкім балалармен айтамыз түсіндіріп. Ол жерде мынаны шыға салбай мен жеңіп кетемін деген ой болмау керек. Қандай спортшы болса да, ол әлсіз көрінсе де, достойный любой адам, любой спортшы достойный соперник оған. Себебі ол спорт деген өте қиын нәрсе. Мысалы, аяқ астынан жаңағы қылқындырып әдісіне түсіп қалуы мүмкін, или қолға ауыртып әдісіне түсіп қалуы мүмкін. Оның бәрі ешкім білмейді, бірақ адам өз өзіне сенімді болу керек. И жаңағы жаттықтырушы қалай айтады, солай жұмыс жасаса, көбінесе тыңдай білсе, ол спортшының өте ең керек нәрсесі. 80% спортшыда жаңағы сырттан біз көріп отырамыз, қалай, қай жерінен ол жаңағы қарсыласы қалай жаңағы қателеседі. Оның бәрін раунд арасында айтып отырамыз. И жаңағы жекпе-жек өтіп жатқанда да айтасың, ол тыңдайды. Ол саған қарамаса да, ол біледі уже не айтып отырғаныңды, түсінеді. Ол спортшының ең жақсы қасиеті. Енді арман бойынша допустим, қазір M1 Global-да. Дальнейший планы қандай? План қандай? UFC ма? ONE FC ма? Допустим, қазір жарайды ана Fight Nights Global что-то непонятно болып жүр. Бірақ та бізде еще ACB-де бар, ASSA-да. Бірақ та олардың вот именно осы салмақ не особо популярный. Ең популярный емес, мен білеміз қазір это ONE FC. И вроде бы еще более-менее UFC, былай қарағанда. Енді пландарыңыз қандай болсын?
Енді алдыға қойған мақсат бізде One FC жаңағы ICB дейді ғой, енді оларға мен аса көп мән беріп отқан жоқпын, одан көп қарап отқан жоқпын. Қазір енді Алла қаласа мына Аймадиннің контрактісін бітіріп, бұйырып бәрін осы пойызын бәрін алатын болсақ, ары қарай UFC-ге қараған жылжыған дұрыс болады. Себебі UFC-де өздеріңіз білесіздер, UFC-ге біздің қазақ елінен бір қазақтың баласы шығып, Қазақстан мемлекетінің бір спортшы шықса, ол нұр үстіне нұр болады. Кім шығатын бір Алла біледі да. Дамир мысалы бауырымыз шығып атыр. Енді қазақтың баласы болған мен жаңағы Ресей мемлекетінің тумасы. Енді оған да біз қуаныштымыз. Бәрібір сонда біздің елімізден нақты спортшы шыққанда дұрыс. Өйткені бізде көп спортшылар. Қазақстанда өзіміздің елімізде жүрген мықты-мықты спортшылар көп. Олардың бәріне көңіл бөліп, кәдімгідей қарайтын болсақ, біз шығамыз. Қазақ елінен шығады спортшы. Осы кішкене қазір қаражат жағынан да қиналады бұл спортшылар. Семьялары бар, әке-шешелері бар, жұмыс бар. Оның бәрін айлан айта берсең, көп спортшыға кедергі болатын заттар. Жалпы мен күніне 20-30 спортшымен сөйлесем, звондап, не істеп жатсың, қалың қалай? Оның ақшасы жоқ, қызғандайды, ағай, тренировка келе алмай қалдым, ақшам болмай қалды. Оның бәрі бізге жүрекке кеп тиетті. Ойлайсың спортшыны. Мысалы, Арман қада сонда, не істеп жатсың, ой, осылайсың, ағай, осында. Оны көп мелшті айта берсең, кімге барып айтасың оны? Бәріне барып айта берсең, жек көрінішті болып қаласың да. Қазір қол үшін беріп жатқандар бар, мысалы, біздің Алматы облысының спорт басқармасы, акимат, бәрі жаңағы балет етіп тұрады, спортқа өте көңіл жақсы біледі ғой. Ана спортшы қалай, мына спортшыны ноталама, мысалы стипендиясын қойсақ, Азияны ұтама, мысалы мирді ұтама, алдын ала біз план жасаймыз. Мен айтамын, мына спортшы Алла қаласа, мына жарыста чемпион ұтса, Азияға барып Азияны ұтады. Осы өзі алдын ала қоямыз спортшыларын, қазір стипендияларын алып отыр. Ол да болса 40-50 мың, мысалы 70 мың деген оларға ақша ғой, кәдімгідей. Бір семьясына әйтеуір тамағын алса да, несін алса да көмек. Бұның бәрі оңай шаруа емес, спортшылармен жұмыс жасау. Біз бір үлкен бір бизнесмен болсақ, біздің жаңағы өзім мысалы корпорация жүріп атып нетіп алса, аямайсың ғой олардан. Міне ақша, давай жүріңдер жұмыс жасаңдар. Енді қазір уже біреу стипендия бәрі, енді үкімет уже бұрылды. Оған өте ризамын мен қазір. Кейде өзімді айтып қоямын, осы қандай шүкір, осындай стипендияға ілініп отыр, алып отыр деп. Қазір уже план құрамыз, Арман мысалы сен ана жарыстан алсаң осындай болады, ұтуың керексің. Жаңа басқа спортшы айтып мысалы, Дастан Ақжол, давай осы жолы чемпионат ұтуымыз керек, Азияға бару керек, стипендияң көтеріледі. Балада стимул бар. Ары қарай уже жылжиды. Оларда да уже қазір бәрі қайда бармасаң да арман қашан шығады, қашан шығайын деп жатыр, не істеп жатыр. Бәріне ол сұрағанда оңай да, түп тамыры оның жаттығуы қалай жүріп жатыр, семьясы қалай болып жатыр, ешкім білмейді. Мысалы мен білемін. Мысалы Нұрекең біледі, қасында жүрген достары біледі, басқа көп адам білмейді да мысалға. Оның бәрінің әр спортшының өзінің қиыншылықтары бар. Енді менде көп студенттер, мысалға, олардың жаңағы бір ауылдың келер балалары, студенттер, студенттік өмірді өздеріңіз білесіңдер қалай екен. Оның бәрін түгел нюанстарын ойлаймыз. Бізге мысалы управлениеде айтады, спорт басқармасында қалай, мен айтамын, мына спортшының жағдайы осындай, мынадай. Оның бәріне қарастырамыз, түгел мелшінің бәрін есептеп, ол да уже көмек. Оның бәрін алдын ала есептеп, былай айтып отырсаң, өзі орынға оңайына келеді, өзі мінеш келе жатыр. Біз жолды салдық, Алла қаласа. Жаңағы спорттық үш түрімен шығарып отырғанда сол ғой, жекпе-жек ұлттық спорты, біздің қазақтың өзіміздің ұлттық спорт. Оған көңілді көбірек бөлуіміз керек та. Себебі біздің ұлттық спортымыз көтеріліп отырса, қазақша күрес қалай көтеріліп отыр. Сол сияқты дәрежеге жеткізуіміз керек. Мысалы MMA-ң да күшті көтеріліп отыр. Жүзуде спорттың бәрі түрлі жақсыланып келе жатыр. Жаңағы жастардың спортқа деген қызығушылығы өте жоғары. Өте жоғары. Жаңа мектепте оқыса да, ол мысалы Арман Ашимовтың тренері ағай деп бәрімен жас балалар сөздеді. Мен айтамын да, сендер спортпен шұғылданыңдар. Сендердің болашақтарың, қазақ мемлекеті елінің, сендер болашақ бізді Қазақстанды көтеретін сендерсіңдер. Спортпен болсын, немен болсын, оқыңдар сабақ.
Оң бәрін түгіл жұмыс жасаймын спортшылармен. Әкешсен сыйлау керек. Әкешсен айтқан заң, мұғалім не айтады, соны істеу керек. Кітап оқыңдар. Оң бәрімен жұмыс жасаймыз да. Өйткені ол дұрыс жолға салуымыз керек. Ол біздің міндетіміз. Жаңғы спортпен емес. Кәдімгідей елді сыйлайтын, үлкенді түсінетін, кішіге көмектесетін азаматтар тәрбиелеп шығаруымыз керек та. Ертең күні ол қай жұмысқа, органға кірсе де, жаңа қарулы күштерде де жұмысқа кірсе де, ол нағыз азамат. Елін, жерін, семьясын, халқын ойлайтын спортшылар шығаруымыз керек, бір сөзбен айтқанда. Біз соғанын жұмыс жасап отырық, жеті жастан аламыз, тәрбиелейміз оны, оқуын тексереміз. Мен қазір кішкентай балаларға бәрін айтам, кімнің сабағы мысалы үш, келесі жолы жарысқа бармайды десең, ана бала кәдімгідей тартылып сабағын түзейді ғой. Ол мотивация балаға, жарысқа бару үшін сабақ түзейді. Сол жақтарынан жұмыс жасап отырық. Әнді олар уже жастан ұтылып қалса, мә ағай мен стипендияны алып түсіп алып тастайды деймін. Сенде қазір шанс бар, жүлдесінен ұтылдың ба, жекпе жектен шығу керексің. Жекпе жектен ұтылдың ба, ММА күтіп тұр. Ол үш, көбісі ойлап отыр, жаңа ойбай, Нұрлан үйттің үш түрін алып алды деп. Ол мәселе албағанда емес, мәселе солармен қалай жұмыс жасау керек и қайсысын қою керек план. Оның бәрін алдын ала есептемесең, любой жерде шалынып қалсаң, дұрыс есептемесең, спатқа кетесің. Онда осындай сұрақ тағы Арманға не деп, айтпақшысыз то, что вот именно UFC-ге барса, қандай салмаққа шығады? Біз білеміз қазір мына 27 кило UFC-де. Ну, не особо популярный деп атыр, Дана Вайт айтты, бірнеше рет айтты, сол туралы, возможно, осы весті алып тастаймыз дейді вообще UFC-ден. Ана Димитриус Джонсон многократный чемпиондар UFC-ға кетіп қалды. Сонда Арман UFC-ге барса 61-ге шығады ма, қалай? И вообще 61-ға шыға алады ма? Оны қазір таза салмағының өзі 61-64-ке шейін көтеріледі. Негізі осы өзінің жүрген салмағы оған дұрыс қазір. Енді UFC-ге оны 57 деп отырсыз ба? Не, 57. 57. Өйткені қазір 61-60 жаңа үлкен салмаққа шығарсақ, қарсыласы 7-8-10 кг үшін қолап келеді. Ол мысалы ауыр болып кетеді. Біз енді спортшын шығаратын кезде салмаққа абзетіне қараймыз. 10 кг разница. Арман салмаққа тұрса, мысалы, таза салмағы болса, 10 кг денеде бітімедер, ол қиналып қалады. Ол үшін арманын салмағына 70-ке шейін апаруымыз керек біз. Оны 70-ке шейін көтеруіміз керек. Ол оның бәрін енді бір алла біледі. Өтіп алса UFC-ге ары қарай уже көреміз. Негізі өз салмағына шыққан ол дұрыс. Жылдам қимылдайды. Бір өзінің салмағы. Өз салмағы өзіне ыңғайлы. Спортшылардың бойы да бірге келеді. Арманның бойы ұзындау болғанымен өздеріміз салмағын қазір көтеру өте қиынға түседі мысалы. Қазір оған қазір качка берейін десең, жылдамдығы кетіп қала ма деп ойласың. Оның бәрін ойластырасың. Ол оңай шаруа емес. Оны мен осы алла қараса ММА дегенді ұтып атса, пойысын алып атса, оны же ойластырамыз ана жақтан қалай. Енді ол именно 57 салмақта может ондай нокаутерлар жоқ шығар көбісі, мысалы күреспен немен содан кейін қызықсыз болып тұрады да. Енді ол жаққа барып шығып ала бертіп нокаут жасап отырса, конечно, ол салмақ қызық болады. Ол спортшылардың жаңағы өзінің көрсеткен жекпе-жегіне байланысты ғой. Енді Еуропада ол аз ғой, мысалы жеңіл салмақтағылар. Олардың бәрі әрі келеді. Біз азиаттардың салмағы ең жақсы салмақ қой. Оның бәріне қарауымыз керек. Так, Нұрлан, енді келесі сұрақ, міне сіз үш федерацияны Алматы облысынан басқарасыз. Осы үш федерация бойынша қандай планыңыз бар? Енді 2019-2026-қа қойған планымыз, Алла қаласа, мына біздің Алматы облысының спортшылары көбісі Алматы қаласында жүр. Жарыстар кезінде көресің, бәрі Алматы облысының кімін деп жаңа спортшылар өздері айтады. Сол кезде мен оларға енді көп студенттер осы жақта оқиды, жұмыс жасайды, енді мысалы Талдықорғанда жұмыс жоқ, жұмыс бабымен келеді. Бізде Алматы облысында спортшылар өте көп. Күрес, бокс, жаңа каратэ, кикушин, барлық спортпен дайындалған жаңа данный бар балалар, фундамент қойылған. Соларды көресің де,
Ага, мен осы Алматы облысынанмын, мен осы Алматыда жумуш жасайм. Сол кезде баарын айтам, если сендер Алматы облысынан чыккыларың келсе, Нурланга барыңдар, мамыр айын. Нурлан көрөт, мен Нурекең айтам, Нуреке кетти мен саган бир спортчу. Көрүш кандай экен. Ол кезде дөө Нуреке мунан жумуш жасоого болот. Районун баарын сурап аласың. Нурлан Нурекеңди көп койго жүргөн жаңа башка райондордукка. Ол экем совместно жумуш жасайбыз да. И финансирование биздин Алматы облусунан кетип жарышка бирге чыгабыз. Энди ал оңда өзүнүн семьясы бар, өз калтасынан акча чыгармайт. Оң баарын түгөл биз заранее акылдасабыз, келсемиз, так ана жарышка Нуреке сен чыгасың, мына жарышка мен чыгам. Ана спортчу эмне кылып барайык? Баарын өзүбүз акылдашып отуруп чечебиз. Жаңгыз Нурлан эмес, казыр менде көп спорт тренерлер жаткысылар. Башка Текел каласынан бар, Алакөл ауданынан бар өтө мыкты-мыкты тренерлер. Кичинтэй балдарыбыз энди карап бен акылдашып бөлөмүз. Казыр энди басты максат менде жекпе-жек улуттук спортунан бизде Алла кааласа фестиваль бар. 2011 жылы өткөндө Алматы облусу командалыгы биринчи орун алганбыз. Неде Өскөмөндө өттү. 4 жылдыкта бир эле болот го. Одан кийин Кызылорда каласында өттү. Ал кезде да биринчи орун алдык. Энди 19 жылы Алла кааласа Актөбөдө өтөт. Ал уже 3-чү. Энди сол кезде биз Алматы облусу тагы да биринчи орун алмыз керек деп пландап отурбуз. Соган биздин облуста майда үлкен эмне жасайт? Эрктөө жасайбыз. Сол кезде райондордун баарлык спортчуларын чакырабыз. Казирден айтып атырмын мен. Ким кай райондо, сол райондон келесиңдер. Даниш Дүнгөнбаев бар Карасай ауданында мисалга. Али ауданы кошулуп атыр, Капчыгай каласы кошулуп атыр. Баарлык аудандарга айтып атыр. Алып келиңдер спортчуларды. Эрктейбиз. Сол жерден карайбыз. Бир мен эки гана барат. Деп сол кезде менин казыр басты максатым бүткүл биздин райондордун баарын бир неге жыйнап өтө үлкөн мыкты спортчуларды алып чыгуу керек. Конкуренция көп болсо спортчулар мыкты болот. Анжел ММА-ды көргөндө көрдүңүздөр кандай конкуренция өтө. Бүткүл облустар мыкты-мыкты баланы алып келген. Кылай риза болосуң. Сондай масштабка Алматы облусун жеткизип алсак биз уже Казакстанга апарганда коркпойбуз. И алемге апарганда коркпойсуң да өйткөн бизде конкуренция мыкты. Баягы союз кезинде 15 мамлекет күрөшүп мирга барган кезде эч кайсын түшүнбөгөн го спорт жагынан ойноп күрөшүп жүргөн. Энди 15 биз сол сыяктуу аудандарды жыйнабыз керек болуп турду Алматы облусунан. Ал өзүбүздүн облустун дарежеси биринчиден спортчулардын жана ошо облусту тутсак биз Казакстанга өз акчабыз чыгармайбыз. Аппаратын адам бар деген уже түшүндүк менен коюбуз керек. Сол кезде алар да уже жакшы дайындык менен келет. Сонун уялмай барасың да. Казыр энди мисалы өзүбүздүн тренерлер менен жумуш жасап коюп атырык. Сонун өзүндө кичкене кателиктер кетип калып атыр. Биз ойлаган балдар чыкмай калат. Көрүнүп, анын баары ошо планды казыр энден биз уже 6 жыл, 7 жыл болду мен иштеп атканыма. 7 жылда бул өтө жогору натыйжа. Мисалы жаман эмес. Жана жүзүү спортуна мисалы Казакстан Республика эмгек сиңирген жаттыктыруучусун алдым. Оган да мисалы бир Алланын каалоо менен баары. Энди жекпе-жек улуттук спортунан алабыз. Энди арман алем чемпиону болгондон кийин. Онун баары болсо жаңы эмгектин, жаңы халыктын көтөрүп көмөктөшүп отурган аркасын. Онун баары сонун не эмгек менен келип отурган, баары себеп берип отур да. Соган энди именно осын казыр энди осудан стапка алуу керек болуп отур. Балдардын баарын басын куруп бир жерден чыгарсак, жаттыктуруучулар менен сүйлөшүп, аларга да кичкене дурус үйткөнү көбүсү казыр кыйналып калат, каражат жагы кыйын. Казыр бир жака чыгуу үчүн баары каражат керек. Көбүсү ойбой агай, ага акчам жок. Мунун баары тиет бизге. Эч ким тастаган келмейт. Мисалы 10 адамга акча алсаң, 15-20 адам алып барасың. Мунун баары ал бала жана тажрыйба жыйнай берсин деп алып көрсөсүң. Өтө казыр көп жаңа жаштар менен жумуш жасап атырмын. Мен болашак армандан кийинки дайындоо керек. Армандын артынан лесик келе жатат. И то, что жаңагы биздин Алматы облусунун спортчулары уже 5-6 жаштагы балдар. Сонун ойлойт, арман сыяктуу болсом экен, мен сол сыяктуу түгөлөшсөм экен деп. Алыска бармай коюп, өзүм балам да күндө үйдө кечке келсең болот. Арман Ашимовдун перчаткасын берип, мен казыр түгөлөсөм. Ул уже 5 жаштагы баланын ойу
Bir bala men. Ay endi ol sıyaqtı qancha bala bar? Son bärine biz motivatsiya berimiz kerek. Boladı bala. Çıqadı sportçı dep. Ну балларды ещё окуунда дұрыстауымыз керек. Оның бәрін жұмыс жасаймыз әлі. Кішкентай жас балалардың қазіргі жігері спортқа деген өте жоғары. Көздеріне қарап қызғасында болашағы бар балалар болады осылар деп. Кішкене оқу жақтарына да қараймыз, бәріне тәрбиесіне де қараймыз. Так, всё, рахмет. Енді традиционно біздің программамызда bizden jastarga pojelaniye at vas. Al endi mana bizden Kazak elinin jastarına aytarım birinciden otanga degen süyspençlik kaydan payda bolat otanga degen mesela adam otan üçün hiç kaşanda ayan bol kerek. Әкешенің тәрбиесін жақсылап алу керек, әкешен тыңдау керек. Және ол мектеп деген ол оқу керек сабақты да. Мысалға айланып келсең, спорт ол адам баласының өзін денсаулығына керек нәрсе де. Мысалы, денің сау болса, денсаулығың дұрыс болса, спорт та болады, оқу да болады. Бізде басты мақсат қазақ елін жастарына айтатын, оқыңдар, спортпен шұғылданыңдар. Bizden Kazak elinin bolashaq jastarı, sen os jastar sendirge anladı misal. Sportta, okuda bäri otanda süyü degen patriot biz elimiz üçin jumış jasap atırıq bärimiz. Her kim öz üçin emes, el üçin, xalq üçin kök tuğumuzdı jer biletiw kerek. Ol kök tuğdı alıp çıqqan degen jer biletken kezde adamnın denesinen qan jügüret. Ol degen eñ Otanga degen süyspençilik. Halkımızga kızmet etuimiz kerek. Tek kana jaqşı jağınan görünümüz kerek. Bärine jastarga tek jaqşılık ömirde ozat bolıñızdar. Спасибо большое, друзья. С нами был Нурлан Амалкулов, президент Алматинской области, сразу по трём федерациям: национальному виду спорта жекпе-жек, федерация ММА и федерация джиу-джитсу. Большое вам спасибо. Саламатсыз. Mm-hmm.